Саламатсыздар ма, құрметті ютуберлер? Енді ютуберлер қарайды ғой мен. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Осы видеодың астында ютуб видео редакторлар туралы видео бар. Қарап шығыңыз. Не үшін бәрін қарап шыққан дұрыс. Лайк басыңыз. Ютубқа кіресіздер. Хроммен. Одан кейін мына жерде телефонмен кірсеңіздер. На жерде үш нүктеге басасыздар, телефонмен кіргенде, мына жерде міне версия для компьютера деген бар, одан кейін мына жерде сізде кіргеннен кейін аваға басасыздар. Аваға басқаннан кейін творческий студия YouTube деген бар міне. Кірдік. Так, енді мен мына жерде тұр. Өз видеомды таптым, тапты делік. Одан кейін мысалы мысалы мен футбол туралы видео шығардым. Қиғым келеді, сағаттар просмотр бар. Мына жерге басамыз. Басқаннан кейін өз видеоңызға басасыздар. Так, бірінші контент дегенге басасыздар. Кіресіздер, одан кейін өз видеоңызды табасыздар. Мысалы, реклама, енді сол видео салып болдық. Ол реклама, мысалы, актуальны емес, мысалы. Уже болды, реклама кетті, жабық ол, мысалы. Мысалы, міне, видеомды таңдайым. Қараңыздар. Кезінде реклама жасағам сағат туралы. Так, мен оны біріншіден өшіріп тастаймын дұрыс қой. Так, өшіріп тастадым. Одан кейін редакторға кірем. Кешіріңіздер, мен сохранить етуді ұмытып кеттім. Так, сохранить еттім. Одан кейін редакторға кіреміз. Жанында тұрған. Так, одан кейін табамыз. Қай жерде екен реклама? Басында екен реклама, мені көріп отырсыз. Мына жерден қарап, мынаны іздеп отқанда, уже мына жерден мына лупанда басуға болады. Білесіздер қалай. Мына үстінен басып тұрсаңыздар да өзгертуге болады екен. Так, жоқ, наоборот. Енді жасайық обрезка, үстіне басам. Реклама керек емес қой маған уже. Так, мынаған алып келем міне. Көкке. Сосын бет итерем. Көрейін, так, тексер болайын. Жоқ әлі. 8-ші маусымда байыдет. Так, мына қараны көріп тұрсыздар ма? Так, басқа жерге алып келем. Посмотреть дейм, тексеру үшін. Франко габондық футболшы. Енді көкке алып келдім енді. 18-ші маусымда Парижде дүниеге келген. Қалай екен? 18-ші маусымда Парижде дүниеге келген. Жоқ, кішкене тағы да. Нормально, Абимияк деген сөз бар. Главное, рекламаны посмотреть басам. Сохранить басамыз. Осыған дейін тақсынен бір өзгертулер жасауға болмайды. Пока видео содан кейін болады, обрабатсыз етіліп болғаннан кейін. Және ұзақ уақыт алуы мүмкін дейте. Сохранить басам. Сохранить этот постық, одан кейін болды, видео обрабатывается дейді, болды. Банағы реклама бар ғой, сағатты, мен реклама жасадым ғой кезінде. Сол болды, ол енді тікелей уже Абамемиангты уже таныстырып кетеді, понимаете? Қандай бір мощный функция деймді, біліп жүреңге жазылыңыз. Өтініш подписаться, сосын лайк. Мына жерде лайк бар, мына жерде подписаться бар. Басып қойыңыздар. Мен қатты қуанамын. Мен сіздерге мысал ретінде қазір көрсете алмаймын қалай болған. Өздеріңіз көрерсіздер. Поискке осыны жазыңыздар. YouTube-қа сонда уже тікелей
қазір уже пока обрабатывать етіліп жатыр ғой. Я поиске жазыңыздар, поиске жазғаннан кейін поиске жазғаннан кейін я уже банада тікелей реклама болмау керек.